Бәріңе сәлем, достар! Сіздермен бірге Тюзаза. Мен сіздерге қазір жаңа алаяқтық схема туралы айтамын. Ол Инстаграмда деген сізге таргет шығуы мүмкін. Турциядан сіздерге арзанға зат алып беремін деп, арзаннан зат жіберемін Турциядан деп, сіз жаңағы бизнесіңізге арнап сондай таргетке кіріп, рекламаның ол адамға жазасыз: «Маған міне осынша, осынша киім керек, осынша аяқ киім керек, косметика керек немесе тағы да басқа заттар», иә. Сіз кіресіз, сізге сумманы толық айтады: «Мен міне Турциядамын, мен міне заводтың ішінде жүрмін, осы заттар арзаннан осынша шығады», – деп аз сумма айтады. Мысалы, 100 000 теңге дейді оптом көп затқа. Сосын деген бизнесмендер жаңағы ақша аударған кезде сіз черный список қа кетесіз. Ол жаңағы Турцияда емес, Америкадан да заттар жіберемін арзанға дейді. Арзанға ешкім сізге ондай товар жібере алмайды. Бизнесі бар адамдар, сіздерге құлақтарыңызға алтын сырға: товар алатын кезде жаңағы официальный поставщик тарды іздеп, солардан алуларыңызды сұраймын. Себебі кім сіздерге толық формадағы киімдер, 100 штук, 200 штук аяқ киіммен, сумкасымен, косметикасымен 60 000, 100 000 теңгеге жібереді? Соны ойланып қараңыздар, достар. Сондықтан да абай болыңыздар, алданбаңыздар. Сау болыңыздар!